Бәріне сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Дәкш, және бүгінгі видеода мен Microsoft Flight Simulator 2020 ойынына обзор жасайын деп отырмын. Бұл обзорда мен қазір Нұр-Сұлтан қаласын обзор көрсеткім келіп отыр, қандай болып істегенін. Мына ойында любой қала бар, любой, бүкіл планета, в общем, шын картадан істелінген, полный үйлер салынған, ауылдар, вообще бәрі бар. Даже мен сіздерге как көрсеткім келіп отқаны Астананың ішіндегі ең үлкен, ең атақты зданияларды көрсеткім келіп отыр. Мінекей, көріп тұрғандарыңыздай, Экспоның қасына ұшып бара жатырмын. Экспоның картасына қарасақ, Экспоны салынып жатқан кезде, міне, алдымызда құм бірдеңе тұр, әйтеуір стройка кетіп жатқан кездері түсірілген екен. Ал міне, Экспоны дәл сонда істемеген, өйткені оның қандай екенін білмейді разработчиктары, мен солай деп ойлаймын. Міне, Астананың арасынан өтіп бара жатыр, домдардың. В общем, сіздерге мен Ақорданы көрсеткім келіп отыр, оның қандай екенін. Мінекей, Ақорданы көріп тұрғандарыңыздай, осындай. Онда дәл Экспо сияқты полностью істемеген, дұрыс істемеген. В общем, міне, көріп тұрғандарыңыздай, қазір мен Бәйтеректі көрсетсем, вообще в ахуе боласыздар. Міне, алдымызда көріп тұрғандарыңыздай, Бәйтерек, міне, көлеңкесі бар жалғыз. Және тағы қасында қапталдан түсіп қалған бірдеңесі бар сондай. Міне, в общем, какой-то бірдеңе салып қойған, түрме ұқсаған. Міне, мына үлкен здание қандай здание екенін білмеймін, комментарий жазып кетіңдер. Мен Астана вообще барып көрмедім. Давайте, достар, сендермен болған мен, Дәкш. Видео лайк қоямыз, каналға жазыламыз. Келесіде осы симулятордан қалай қалаға баратынымды комментарияға жазып жіберіңіздер. Давайте.